2022 жылғы қысқы олимпиададан үмітті Алматы 6 қаңтарда Лозаннада халықаралық олимпиада комитетіне өз жобасын ұсынды. Енді ақпан айында бақылаушы комиссия мүшелері Алматыға аяқ басып, қаланың қазіргі тыныс тіршілігімен танысады. Мамандардың назарындағы ең басты мәселе экология болмақ. Бұл жөнінен Алматының Бейжіңнен мысы басым тұр. Алайда түтін аралас ауасы бар Алатау етегінің де жағдайы мәз емес. Отандық экологтар алдағы 8 жылда бұл түйінді шешуге болатынын жеткізді. Егер Алматы қысқы олимпиада ойындарын ұтып алса, бұқаралық спортпен қала инфрақұрылымының дамуына жол ашылады дейді мамандар. 2022 жылғы олимпиада астанасы биылғы жылдың 31 шілдесінде Куала-Лумпур қаласындағы сессияда шешіледі.